құрлық асып құлпынай теріп, шетел асып жұмыс істейтіндер кім? Жат елде мүмкіндік іздеген азаматтар жайында толығырақ жырақта бағдарламасында. Алматыдан басқа шетелге бармаған боласың, ойбай, Кореяға кетіп барасың ба деп қандай кеңес бергенде, кеме қой деп айтсам ба, сол кезде мен айлығымнан айырылып қаламын, кәдімгі бір айлығым өте орыстарға ұқсамайды, қырғыз өзбекке ұқсамайды дедер мүлдем түсінбейтін. Мысалы заңды болсаң да, заңсыз болсаң да құқығыңды қорғайды ғой, бұл жерде ше. Соңғы жылдары түрлі себеппен оңтүстік Кореяға кетіп жатқан қазақстандықтардың саны күрт өсті. Бұл елде нәпақа табуды көздеген жерлестеріміздің саны емделуге және саяхаттауға барғандармен салыстырғанда анағұрлым көп. Жетісайлық Секен Қалдыбай оңтүстік Кореяға осыдан 6 жыл бұрын барған. Бір жарым жыл бұрын жат елде жүріп шаңырақ көтерген. Бүгінде бір баланың әкесі. Бастапқыда түрлі завод, фабрикаларда жұмыс істеген ол, бүгінде оңтүстік Кореядан елімізге көлік тасымалдаумен айналысады. Армысыз құрметті көрермен, эфирде жырақта бағдарламасы. Бүгінгі шығарылымда біз сонау оңтүстік Корея мемлекетімен тікелей байланысқа шықтық. Бүгінгі кейіпкеріміз сонау Кореядағы Magna Trade компаниясының атқарушы директорының бірі Секен Қалдыбай. Ендеше өзіне дәл қазір бірге сұрап танысып көрейік. Секен мырза, сәлеметсіз бе? Жақсы, шүкір. Ассаламу алейкум барлықтарыңызға. Өздеріңіз қалайсыздар? Өте жақсы. Бізге бүгін дәл осылай тікелей байланысқа шығып сұхбат беруге келіскеніңіз үшін алғыс айтамыз. Ең алғашқы сұрағым әрине ол 6 жыл бұрын оңтүстік Кореяға баруыңызға не себеп болды? Сол бір ақ себеп қой, бізде ақшаның жоқтығы деген сияқты, кредит мредит сол қиналғаннан кейін Кореяға кеттік қой. Таныстар бар еді, бір екі солар шақырып, солар арқылы келдік қой. 6 жыл бұрын таныстар бар еді Кореяда, солар арқылы шақырып кеттім ғой 6 жыл бұрын. Қазір аллаға шүкір. Тамаша. Енді жаңа сөзіміздің басында айтып қалдық қой, Magna Trade компаниясының негізін қалаушы деп. Ол қазіргі таңдағы сіздің кәсібіңіздің бірі, иә? Енді ол туралы алдағы уақытта айта жатарсыз. Ал дәл қазір сұрағым келіп отырғаны, алғаш сол 6 жыл бұрын Кореяға барған кезіңізде жалпы қалай болды барлығы? Қалай басталды? Қандай жұмыспен айналыстыңыз? Жұмыс табу жағы қаншалықты қиын болды? Негізі келген кезде де жұмыс табу қатты қиын емес, өйткені менің таныстарым болды осы жерде ше, стройкада істейтін. Сол келдім, прямо аэропорттан түстім, кешкісін жеттім Пусан дейді қалаға, сөйттім да ертесінде уже азында прямо сол келген кейінмен жұмысқа шығып кеттім ғой, стройкаға ше. Өйткені таныстар болды да бірден жұмыс басталып кетті. Сол стройкада істедік, жұмыстар көп, заводта істедік, анау сосын күнделікті шығатын жұмыс бар, арбайт дейтін, ақшасын күнделік беретін сондай жұмыста істедік. Вообщем полияда істедік, біраз жерде істедік қой. Ал енді нормально да. Енді сол уақытта бір өзіндік бір қиындықтар болған шығар алғашқы уақытта келген кезде, сол жайында бөлісе кетсеңіз. Қиындықтар болады ғой, мына шет жақта мысалы қалай бір орыстарға ұқсамайды, қырғыз өзбекке ұқсамайды дедер мүлдем түсінбейтін. Вообще басқаша мемлекет қой мына ше, қиналасың кәдімгідей, тамақтары басқа, бір иістері тамақтың жаман қиын, тамақтан қиналдық бірінші кезде ше. Енді сосын адамдармен сөйлесе алмайсың, қазір тілдерін мүлдем түсінбейсің ғой. Қасыңда бір бұрыннан жүрген кішкене тіл білетін біреу болмаса сол жағынан қиын да, ана кәрістермен сөйлесу ше. Жұмыс жайында қазақ балалар ғой, тілді кішкене білетін, солар арқылы не деп жатыр, не істеу керек деген сияқты, сондай қиыншылықтар ғой. Енді жұмысы қатты қиын емес, бірақ уақытымен бәрі. Мысалы азында жетіде жұмыс басталса, как положено сағат 4:30-да жұмыс аяқталады. Әбетте бір сағат демалыс, ол жақтардың енді жұмыстары жақсы ше, артық жұмыс істеу дейтін жоқ қой, бәрі ровный. Қиыншылықтары сол ғой, тамақтан қиналасың, шет жақта жүріп Қазақстанды сағынасың, сол қиыншылықтары. 6 жыл бұрын 2018 жылы Кореяға бардыңыз, иә? Соңғы 2 жылдықта осы оңтүстік Кореяға деген Кореяда жұмыс істеп жатқан қазақстандықтардың саны артып, ал 2018 жылы қандай еді? Иә, ол кезде қазіргідей қатты не емес еді ше, бірақ уже нормально барып қалған біздікілер, әжептәуір бар еді. Бірақ баруға ол кезде адамдар қорқатын ба, сондай еді. Сол 2018-де, бірақ біздің енді жақсы танысым болған екен, сол себепті шығып кеттім ғой жолға. А так қатты мынау сияқты не емес еді, популярный емес еді шеш, Корея не емес еді. Бірең саран білетін ше, таныс арқылы кеттім. И артынан мен шақырдым, негізі жолдасып қалдарым ше, айттым келіңдер, келсеңдерші нормально тиын табуға болады деп шақырып. Одан кейін қазір ғой уже бәрі біледі, вообщем келіп жатыр адамдар ше, бірақ өтесің өтпейсің сондай бір ше, өткізбей қоя салады аэропортта, сондай жағы бар.
Кореяда қазақстандықтар көбінесе қызмет көрсету және жоғар біліктілікті қажет етпейтін салаларда қызмет атқарады. Бұл елде қызмет көрсету саласындағы орташа жалақы көлемі 2000 ақш долларын құрайды. Осыдан бірнеше жыл бұрын Қазақстан азаматтары жоғары табысты жұмыс үшін көбіне Европа елдерімен ақшқа аттанатын. Енді бұл тізімге оңтүстік Корея қосылды. Интернетке үңілсеңіз жалақысы 1 миллион теңгеге дейін жететін қызмет түрлерінен көз сүрінеді. Құжат жағына тоқтала кетіңізші, Кореяға бару үшін қандай құжат керек, оны қалай рәсімдейді, қанша теңге кетеді жалпы бару үшін? Мен кейін кезінде де 2018-де ешқандай құжат жоқ, загранпаспортсыз кететін алдым, 4000 алдым ба, алдым, но сөйтіп просто билет аласында ұшып кете беретін ол кезде ше, просто билетін алдым, через Россия ұшып келдім ғой мен Кореяға. И өтіп кеттім да, ал қазір кететін болса уже кета дейтін тапсырады. Кета тапсырады бірінші бармай тұрып. Кетадан одобрение берсе, сосын барып ұшасың. Ұшып келгеннен кейін еще аэропорттан өткізбей қоюға мүмкін ғой. Ол 100% кетадан одобрение берсе, ол өтіп кетесің деген сөз емес те, өткізбей қояды. 2018 жылдары мен қанша 300 мың теңгемен ба, примерно сондай ақшамен келгенмін осы Кореяға ше. Қазір примерно сол 700 миллион теңге кетіп қалды негізі, қазір келетін болсам. Қазіргі таңда енді жаңа танымал деп айтып қалдық қой, Кореяға барып жатқан қазақстандықтар көп, ал жұмыс жағы қаншалықты көп? Мысалы, қазір барып жатқан қазақстандықтар жұмыс таба ала ма? Жұмыс негізі бұрын көп еді бізге ана уақытта. Жұмыс көп еді. Қазір де жұмыс бар, бірақ баяғыдай көп емес. Жалпы негізі табылады. Ал айлықта бізге енді жылдары средний, қазір де нормально, бірақ жұмыс қатты не емес, көп емес негізі. Бірақ табылады. Енді осы жақында ғана біз қазір сол Кореяға барып жатқан қазақстандықтардың құқығы қаншалықты қорғалған? Жалпы негізі құқық қорғалады бұл жерде ше. Мысалы заңды болсаң да, заңсыз болсаң да құқығыңды қорғайды ғой бұл жерде ше. Енді смотря неге байланысты, заң бұзсаң өзің ше, вообщем заң бұзып не істейтін болсаң, как положено өзің неңді аласың ғой. Штрафыңды салады, түседі, депорт қылып шығарып салады деген сияқты бір заң бойынша барлығы. А так саған егер де біреуге бірдеңе істейтін болса, сені қорғайды ғой заңды түрде. Бұлар сені не деп бөлмейді, ана виза бар виза жоқ деген сияқты бөлмейді, адам бөлмейді короче. Егер де жарақаттанып қалсаң, как положено больницаға барып емдеді. Мысалы жұмыста жүріп бір жерде жарақаттанатын болсаң, ол жұмыс басымен жауап береді, сені апарып мынаның визасы жоқ жауап бере алмаймыз демейді да. Как положено больницаға апарып емдетіп, бірақ ақшасы көбірек ақша, бірақ өздері істеп береді соның барлығын, ақшасын төлеп. Секен секілді еңбек мигранттары Кореяға 2014 жылдан бастап жиі кете бастады. Арасында тұрақты жұмыс тауып, Кореяға орнығып қалғандары да, жолы болмай кері қайтқандары да бар. Сыртқы істер министрлігінің мәліметіне қарағанда, Қазақстанның 40 мыңнан аса азаматы оңтүстік Кореяда жүр. Сыртқы істер министрлігінің мәліметіне қарағанда, Қазақстанның 40 мыңнан аса азаматы оңтүстік Кореяда жүр. Оның жартысынан көбі Секен секілді заңсыз еңбек мигранттары. Негізі жұмыс как положено істейсің, бұларға келіп жаңағыдай әшейін әшейін ақша төлемейді. Сол мысалы қанша, мысалы айына 700 миллион табатын болсаң, сол ақшаңа лайықты жұмыс жасайсың ғой. Ешкім сені бүйтіп әлпеш демейді, вообщемше как положено. Қиыншылығы бар стройкада, стройканың өзінің қиыншылығы бар. Көбісі келіп шыдай алмайды кететіндер де бар, келеді да істей алмайды жұмысқа, шыдай алмайды. И вообще ана поляда істейтін жұмыс бар, ол вообще ауыр да, оған 2000 бір шыдай береді, бірақ ақшасы көп төлейді, объемасызы нормально төлейді, бірақ оны шыдай алмайды. Анау мынау бала шыдай алмайды оғанша. Жалпы қиыншылықтар бар, шет жақта жүру, мысалы қиыншылыққа төзе алмайтын бала болса, бірден қайтып кетеді обратно Қазақстанға ше. Келеді, көреді да біреу жұмыс істейді да қиналады да обратно қайтады. Оңай емес, қиыншылығы бар, бірақ ақшаны табасың. Сол егер де Кореяға келетіндерге бірден айта кету керек, ауыратын жерлері болса бірден емделіп келген дұрыс негізі. Мысалы тіс ауыратын болса, емделетін жерлері болса, мысалы асқазан ауыратын болса, соның бәрін бірден емделіп сөйтіп келген жақсы да. Өйткені Кореяда уже документің болмағаннан кейін мысалы екі есе үш есе көп ақша төлейсің емделуге ше. Мысалы тісіңді визасы бар адам 10 000 теңге жөндетсе, визасы жоқ адамға 100 000 теңге жөндетесің деген сияқты, сондай кішкене медицина жағынан қымбаттау болады. Сол үшін келетін адамдарға емделіп денсаулығын дұрыстап келу керек қой. Бұл жақта оңай емес, ана жұмыс істеп стройкада ауыр ғой, белін ауыртып қанша адамдар ауру болып қайтып жатқандар бар. Мысалы құлап аяғын сындырып
инвалидтікке қайтатындарды бар сен, құдай сақтасын. Оңай емес шет жақтың жұмыстары. Сол жағын ойланып ішіне сөйтіп келу керек та. Үйдің жалғыз баласы дегенде, возможно, бізді жібермей қою керек Кореяға ше. И сосын жас балаларды жібермеу керек негізі. Жас балалардың көбісі келеді да, жандегідей ғой, ойнап күліп, қуып, аха-ха, оқу-оқу сондай болып кетеді негізі, жұмыс істеймін деп келмейді. Нағыз қиналып ақшадан тарып отқан адам келсе, вот болады сөйледі. Тиісті семьяға деп жұмыс істеп кетеді, ақшасын тауып. Енді бұл физикалық тұрғыдағы қиындықтар ғой, енді психологиялық тұрғыдан да қиындықтар болады ғой, өзіңіз. Өзіңіз 2018 жылға оралып бір еске түсіріп айта кетсеңіз. Ә, болады, болады. Солғы, мысалы, қанша ақша көп тапсаң да, Қазақстанда расходыңды сонша болады дегенде, мен басында ақша жинау деген өте қиын болады. И айлық жинайсың десін, Қазақстанға жібересің, бізде кредит бар, не бар. Сондай ақша көп кетеді да, и сен күнде бір жұмысқа азында тұрасың, жұмысқа арасың, кеше қайтып келесің. И сол кәдімгі психология жесткий әсер етіп бара ғой. Жатасың түнде жатқан кезде ойланып, мен істеп жатқан ақшаның бәрі қай жаққа кетіп бара жатыр деген сияқты ғой. Мысалы арадан бір жыл, бір жарым жыл өтіп кете салады демдесе, и сен қарайсың ақшаң жоқ па жиналған. Вот сол жерде кәдімгі жесткий стресске түсіп кетуің мүмкін ғой. Қиналып ше жұмыстан істегің келмей. Жиналған ақшаң жоқ, сол үшін де ақшаға да негізі қатты болу керек жинаған кезде. Бірақ қазір енді аллаға шүкір өйтіп бүйтіп шыдап жағдай жасадым шыны керек. Төзімізді қоштадық па қиыншылыққа. Қазақстан билігі Оңтүстік Кореяның Employment Permit System жүйесіне кіру үшін Сеулмен келіссөз жүргізіп келе жатқанына біраз болды. Бірақ екі тарап әлі нақты келісімге келген жоқ. Мәжіліс депутаты Нартай Сәрсенғалиев Кореяда заңсыз жүрген қазақстандықтардың мәселесін көтеріп, премьер-министр Әлихан Смайловқа депутаттық сауал жолдаған. Жақында ғана дәл осы меморандум жобасы дайын болды. Оңтүстік Кореяға барып еңбек етемін деген Қазақстан азаматтарына арнайы еңбек визасын беру және EPS жүйесіне қосу мәселесі еді. Енді мінекей қазір сіздерге бір нақтылы ақпарат айтқым келеді. Бұған дейін біз бұл мәселенің шешімін табу керегі екенін туралы екі ел арасында арнайы келісімнің болу керегі туралы Қазақстан азаматтарының Оңтүстік Кореяда еңбек етемін деген азаматтардың құқығы қорғалуы керек, олар ешкімге жем болмауы керек, құқықтық тұрғыда қорғансыз қалмау керек деп дабыл қаққан едім. Мінекей қазір қолымда екі елдің үкіметінің арасында жасалатын арнайы келісім бар. Енді қазір бұл келісім мінекей 19 баптан тұрады жалпы. Қазір біздің тарап толықтай бұл келісімді аяқтап Кореяға жіберді. Оңтүстік Кореяға мінекей екі елдің өкілдерінің қолы қоятын соңғы құжат менің қолымда тұр. Қазір бұны Оңтүстік Корея тарапы толықтай танысып, өзара уағдаласады. Ең соңғы қадам, содан кейін екі жақ қол қояды, дайын болады. Одан кейін біздің азаматтарымыз сол елге барып заңды түрде еңбек ете алатын болады. Ал Корея Республикасындағы орта және шағын кәсіпорындарда жұмыс істеуге рұқсат беретін дәл осы жүйе елімізге қаншалықты тиімді боларын уақыт еншілемек. Енді жаңа айтып қалдық, Magnat Trade компаниясының негізін қалаушылардың бірісіз. Жалпы осы компания, осы компанияға толығырақ тоқтала кетсеңіз. Magnat Trade деп біз автокөлік тасымалдаумен айналысамыз Кореядан. Үш балаға бастамыз осы Кореяда, үшінші бала бірге. Екі жыл алдын бастадық па? Қазір екі жыл болып қалды, чисто стройкам бәрін жайғастырып, көлік жіберумен айналысамыз қазір. Екі бала Қазақстанда қазір. Алматыда офис бар, Шымкентте автосалон бар, екеуі екі жақта Қазақстан жүргізіп жатыр. Мен өзім Кореядамын, осы жақтан көліктерді тапсырыс аламын. Жіберем Қазақстандағы екі бала жаңағы күтіп алып, клиенттерге тапсырып отыр. Аллаға шүкір енді жұмысымыз жақсы жүріп тұр. Жақсы-жақсы дерзкий көлікті жіберіп отыр Қазақстанға. Енді бұл кәсіпті қалай бастадыңыздар? Қалай бастағанда сол Қазақстанда таныстар шығады, және де корейский көліктерді көреді ғой, неде жүрген, Қазақстанда жүрген, сөйтеді да, енді танысыз деп таныс арқылысады. Машина тауып берші, маған жіберіп берші деп сөйтіп жай жай бізде осы жақтаға жіберетін көп болды адамдар. Сол арқылы жіберіп жолдарын сұрап, сөйтіп жайлап бір өзіңе жіберіп көресің, машина сөйтіп сөйтіп басталып кеткені не ғой негізі. Басында өзімізге басталып, туысқандарға жіберіп сөйтіп сөйтіп ары қарай уже компания болып кеттік қой, үлкен компания болып қазір сөйтіп машина жіберіп отырмық. Бұл да несі бар, әшен бүйтіп дегенге не емес, қиыншылығы бар, ол көлікке басыңмен жауап бересің, толығымен мына жақтан машинаны алғаннан кейін сен клиент тапсырыс жатқан көрмейді ғой көзбен машинаны. Сол үшін машинаны от үйді тексеріп, аман есен уақытысында жеткізіп, өзінше қабылдап бересің ғой. Ана жолда бірдеңе болса уже басымен жауап бересің ғой. Ол да оңай емес, өзінің несі бар, қиыншылығы бар. Енді бұл кәсіпке жалпы өзге елде, Кореяда
дәл осындай кәсіпті бастау қаншалықты қиын болды? Иә, қазір сұраныста енді өте жоғары десе болады сұранысы. Бірақ бірінші бастаған кезде андай мысалы бір машинаны жібереміз де, бірақ стройканы тастамаймыз. Стройкадан бір 2-3-4-тің демалыс аламыз да, сол машинаның тірлігін бітіріп береміз, сатып алып келесің, контейнер артатын жер бар, сол жерге апарып тастайсың, түскесін, жұмысын істейсің, бір-екі күн істеп, қайтадан барып машинаны салып жіберіп, сүйтіп басып, басында жұмысты толықтай тастап кетпейсің да стройканы. Өйткені ақша табу керек қой, бұл жақта расход та көбірек негізі, көбірек тұрасың да, сол үшін стройкада істеп жүріп, машина жіберіп бастап, и дальше уже заказдар көбейгеннен кейін адамдардың сеніміне кірдік уже, что көріп те бізді алдамайтын, істемейтін. И одан кейін уже заказдар көбейген, толықтай жұмысты бәрін тастап, бірден машинаны көре жүрдік. Жалпы қазіргі таңда сіздер қанша адамды жұмыспен қамтып отырсыздар? Қазір мен осы Кореяда екі бала бар қасымда. Екі бала жаңағы машинаны тексереді, жаңағы біреу контейнерге салатын сондай балалар. Қазақстанда ол жақта да офиста бір бала и контейнерді күтіп алатын тағы бір бала. В общем, төрт адамды қамтамасыз етіп отырмыз жұмыспен. Құдай қаласа одан да кеңейеді жақ. Оңтүстік Кореяда еңбек мигранттарына қысым жоқ. Шетелдіктер кез келген уақытта ақылы түрде медициналық көмекті ала алады. Дегенмен заңсыз жүрген еңбек мигранттарына бұл көмекті алу қымбатқа түседі дейді кейіпкеріміз. Жалпы Кореяға барам деушілерге қандай кеңес бересіз? Қандай кеңес бергенде? Келетіндерге реально қиналып жүрген балдар болса келуге болады. Несиені қарызға беріп кеткен. Мысалы, менің өзімізде 7 миллиондай кредит болған сол уақытта ше, мен келетін уақытта. Қарыз айлығының где-то бір 60-70 мың сондай табыс. Омен собрасын кредит жауа алмайсың, үй алмайсың, сондай не еді ситуация. И сондай моменттер болса келуге болады. Егер де нормаль ақшаң жетіп тұрған болса, байша келудің қажеті жоқ. Өз еліңде жүргенге не жетсін. Жұмысың орнында еліңде әкешең алдында жүргенге не жетсін. Енді қиналып жатқан адамдар болса болады келуге ше. Шетелде жалпы жалқау қазақ жоқ деп айтады ғой, шетелге кеткен қазақтардың барлығы күн түн демей 3-4 жұмысты істеп, былайша айтқанда солай күн көріп жүр. Жоқ, олай емес. Жалқаулар да бар, яғни жұмыс істемейтіндер. Бар ма? Азында компьютерге кіреді, ертесіне шығатындар бар ғой, ондайлар көп. Бар ма? Енді бар арасында 3-4 жұмыс істейтіндер де бар енді. Олар істейтін ақша табамын деп келгендер ғой. Олай істейтін болсаң бір жағынан денсаулықтан айырыласың ше. Средний жұмыс істеп нормально өмір сүру керек қой екі жақта да. Мысалы 6 жыл уақыт өтіп кетті менде ше, пахай дедім болсам бәрі дамын қалмайды еді менде. Жұмысты да істедім, демалдым да, сол екеуін бірдей алып жүру керек қой. Баланс болу керек. Жұмыс істемейтіндер де көп мияқты әшейін жүргендер ше, астанадан машинамен бала бейді. Жаңа сұхбат барысында айтып қалдыңыз ғой, бөтен ел, бөтен тіл, діні басқа, тілі басқа болғандықтан бастапқы уақытта тілден біраз қиыншылықтар болғаны рас. Енді осы жайына кішкене толығырақ айта кетсеңіз, қазір кәріс тілін қаншалықты меңгердіңіз? Қазір 100% демей қоямын, 50% дей білемін. 50% деген ол көшеде жүрген адамдармен спокойно сөйлесіп кете бересің ғой. А так былайша енді 100% білмеймін, бірақ 50% уже мен адамдармен сөйлесіп отырып мен кәрісше оқи аламын, жаза аламын да. Примерно қанша бір үш жылда ма үйрендім ғой тілді. 3 жылда үйрендім. Кәдімгі сөйлесе алатындай дәрежеде ше. Ал әріптерін 3 күнде үйреніп алдым, 3 күнде жаттап алдым әріптерін ше. Ол оңай болды маған ше. Ютубтан қарап бүйтіп әйтеуір 3 күнде үйреніп алдым. Бірақ сөйлеу жағы 3 жылдан кейін ба үйрендім ғой. Енді ынтаң болса, талпынысың болса 1 жылда үйреніп алуға болады. Енді бір 5-6 жыл өткен балалар да бар, вообще кәрісше білмейтін. Олар қызық емес па сондай да? Өзің кішкене қызығып, жаңағыдай ізденбесең, кәрістермен сөйлесіп, мынау не мынау деп үйренбесең, ол сол күйі қалып кетесің, кәрісше білмейді. Енді осы орайда сұрағым келіп тұрғаны, тіл білгеннің жұмыс табуға, яғни Кореяда жұмыс табуға қаншалықты әсері бар? Үлкен әсері бар оның. Мысалы, тіл білетін балалар әртүрлі бизнес істейді. Мысалы, осындай машинамен айналысады, сосын телефон жібереді, косметика жіберетіндер бар, киім жіберетіндер бар ше, өңкей сондай жұмыстар істейсің да уже алып сатып сондай нәрсе істейсің. Енді тіл білетін болсаң жаңағы мысалы стройкаларда, зауыттарда жаңағыдай не болсаң болады, не деп айтады, бригадир дей ма, типа бригадир болып жұмыс істесең болады. Уже қалып қалған балдарға сен аударып беріп отырып жұмыс істеп, мынаны істе мынаны істе деп сондай жұмыстар істейсің, жұмысың жеңілдейді ғой, жалпы айлығың көтеріледі сондай да.
тіл білсең физикалық тұрғыда жеңілдеу жұмыстарды істейсің, ал тіл білмесең ауыр жұмысты істеуіңе тура келеді. Баяғыда бізге енді жылдары енді тіл білмейтіндер көп болды ғой. Сол кезде мысалы ішінде тіл білетін жақсы балдар және де үстінен ақша алып отырады, мысалы басқарып отыр осы жерде бригадир болып отырады ғой, сөйтеді да кішкене мысалы 110 мың беретін болса, соның 10 мыңын өзі алып 100 мыңын саған беріп отырады да. Сондай нәрселер болады. Кішкене қиналасың, тіл білмей алда жібереді сені. Ей, анау басып бүйтіп айтып жатыр, что-то аз берді ақша деген сияқты, ондайлар да болған да баяғыда ше. Мен басымнан өткен. Сол кезде мен айлығымнан айырылып қалдым, кәдімгі бір айлығымнан ше. Теңгемен где-то бір 600 мың теңгедей ғой бір айлық. Сондай кезде сөйтіп алдап кеткен да, айлықты анау алады, мынау алады деп аудармай жатыр деп сондай жағдай болғанда. И содан кейін де мен уже тілді үйренуге кірісіп кеттім қатты ше. Сөйтіп өзім үшін оқып, дайындалып, сөйтіп барып, өзім үшін ғой бәрі. Ол кезде сондай болатын, жамана алдайтындар көп еді ше. Жалпы қазақтар емес, ішінде өзбегі бар, қырғызы бар, орыстары бар ше. Әртүрлі нелер ғой енді, кім тіл біледі, кімде жұмыс бар, соған барып қаласың енді. Барған кезде сөйтіп алла жібереді да сені ше. Сол үшін келесі сап тілді үйрену керек бірінші. Жалпы сол 2018 жылы Кореяға баратын кезіңізде ата анаңыз қарсы болды ма? Ата анаңыз қалай қабылдады? Негізі иә, бірінші қарсы болған мамам ғой, қарсы болған. Уайымдайды ғой енді, өзің Алматыдан басқа шетелге бармаған баласың. Шетелде бірден келдім да, мен жолдаспаммен сөйлестім де, Кореяға кетемін деп шештім де, өзім қабылдадым. Сөйтіп мамаға келіп айттым, мама осындай Кореяға кетемін, осы ақша жағы нормально екен деп айтқан кезде мама шок болып қалған ғой. Ойбай, Кореяға кетіп барасың ба деп кәдімгідей, айдала ғой, ешкімді танымайсың деген сияқты ғой. Сөйтіп жылап жіберді сол жерде, ей мама жыламаңыз, осындай таныстарым бар деп айттым. Сөйтіп папаға жайлап айттым, мама папаға түсіндірді, сөйтті да мені бір өзім шығарып салды ғой. Сөйтіп бірақ қарсы болды, енді бармай қойсаңшы қиын ғой, енді шетел бірдеңе деген сияқты ше. Сол таныстарым бар деп сөйтіп шығып кеттім үйден. 6 жылдан бері Кореяда жұмыс істеп жатырсыз, осы аралықта жеткен жетістіктеріңізді айта кетсеңіз. Енді мақтанбай қояйын дегенсің ба? Бірінші менде келген кезде арман болды, әке шешеме үлкен енді жер үй соғып беру болды. Сол мақсатыма жеттім, әке шешеме үлкен қылып үй соқтым, ең кішкентай інімді үйлендіріп, сол қолдарына беріп, сол мақсатыма жеттім. Мен өзімізге үй алдық Астанадан квартира. Қазір Қазақстанда 4 машина тұр ғой, оларды сату керек. Сол жетістік енді сол 6 жылда квартирада тұрамыз. Жалпы кәрістердің бір 50% өзі квартирада жүреді болар ше, 50% квартиранттар өзі. Квартированда бұл жақта солай қалыптасқан, квартирант деп айтпайды, бәрі арендада тұрады үйлер ше. И үйлерінің барлығы как положено жиһазбен, кәдімгі сен киіммен келесің болды, киіммен келесің, киіммен көшесің болды. Біздегідей бір үйде квартираға алып сол жаққа заттарын апару ондай жоқ та. Сол үшін бұл жақта 50% ма сондай квартирада тұрады, барып келіп барып келіп әр жүре береді, көшіп жұмыс қайтадан шығады. Сонда квартираның бағасы енді осындай нормально біз тұратындай жерлер теңгемен где-то 200 мың теңгедей ғой айына. Секен мырза, бүгін бізге дәл осылай тікелей байланысқа шығып сұхбат бергеніңізге алғыс айтамыз. Аман есен, қош сау болыңыз. Жақсы, рахмет сіздерге, сау болыңыздар. Қымбатты көрермен, жырақта бағдарламасы өз мәресіне жетті, дегенмен біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.